И Бенни и Севен, достар. Сіздермен бірге Сержан. Ей, не? Ей, не болды? Біліп шығарсыңдар енді, қарындасыма. Итак, короче, достар, біз Майнкрафт ойнап жатырмыз. Міне, Майнкрафт. Иә, Майнкрафт, так. Майнкрафт деген осындай. Иә. Мен қарындасыммен видео түсіріп жатырмын бұл видеоны. Майнкрафтта. Майнкрафтта біз выживаниемен өлдіреміз. Мындай бронялар тауып жатырық, достар. Біліп шығарсыңдар. Алдында айтып кеттім, біз әрі де екі қатарлы үй. Бізде сондықтан міне мындай, так, мына міне. Так, мына верстак, верстакта. Так, біз, короче, біз мына, достар. Иә, осындай Майнкрафтта біз осындайлар істеп жатырмық. Сіздер білмейтін шығарсыңдар. Біз түн түн болып қалды. Так, верстак. Міне. Так, так. Сосын бізде факелер. Так, так, так. Yes. Достар, ұйықтап алып, короче, айтқанда. Осымен, достар, видео аяқталды. Сіздермен бірге Сержан. Видеоны лайк басып, каналға. Сау болыңыз.